Арыста мектепке жол акциясы аясында жәрмеңке ұйымдастырылды. Оған қала аумағындағы жақын жатқан елді мекен тұрғындары қатысты. Игі шара білім бөлімінің бастамасымен кәсіпкерлердің мұрындық болуымен жүзеге асырылды. Тақырыпты Индира Есентай тарқатады. Тура 10 күннен кейін оқу жылы басталып, оқушылар мектепке аяқ басады. Дегенмен еліміздегі қымбатшылық салдары балалардың мектеп формасы мен қажетті құрал-жабдықтарының бағасын айналып өткен жоқ. Тезінше сауда орындарындағы бағаның бағамы тым жоғары. Осындай түйткілдердің алдын алу мақсатында облыстық білім бөлімінен қалаға арнайы тапсырма келген. Осыған сәйкес қала аумағындағы орталық алаңда жәрмеңке өткізілді. Арыс қаласы бойынша 37 мектеп болса, bizde kazırlıktan da 20 mıngdan asa okuşlar var mekteplerde. Sonun içinde buna az kamtılgan otbasılar əlümetik kartada esepte turatın otbasılar sanı, balılar sanı 1390. ASP alatın ataula, yani ataula əlümetik kümük alatın otbasılar sanı 1300'den asa baldar var. Мінекей осы балаларға қазіргі уақытта мемлекет тарапынан бір балаға атаулы әлеуметтік көмек алатын бір балаға 37389 теңгеден төлеп отыр. Бұл деген ата-аналарға балаларына киім-кешекке, оқу құралдарына жұмсау үшін беріліп отқан қаржы. Және бұдан бөлек мектепке жол акциясы жүріп жатыр. Қазіргі уақытта бұл 31-ші 40-ке дейін жалғасын табады. Осы мақсатта біз қазір жағдайы төмен отбасыларға арналған мына жәрмеңке ұйымдастырып отырмыз. Бұл жәрмеңкеде сол отбасылардағы аз қамтамасыз етілген және басқа да әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың балаларына кәсіпкерлердің тарапынан төмендеу бағада киім-кешек, мектеп формалары, оқу құралдары берілуде. Қала тұрғыны Мұржан Қадырова 4 баланың анасы. Оның 3 перзенті мектеп жасында. Аталмыш жәрмеңкенің болатынынан көптен бері хабардар ол, бүгінгі өткен шараға қатысып, балаларына қажетті киім-кешекті сатып алған. Көп балалы ананың сөзіне сенсек, бұл жерге әкелінген форманың бағасы қалтаға қонымды. 4 балам бар, оның 3-і мектепте оқиды. Мен осы жәрмеңке болады деп естігеннен келдім бүгін. 3 балама киіндіру маған да қымбат түсіп тұр. Сондықтан жәрмеңкені көрейін деп келгенім. Өте тиімді бағасы, сапасы да жақсы. Өзім көңілімнен шықты. 3 баламды осы жерден киіндірдім. Осыны ұйымдастырып отырған жаңағы қала әкімдігіне, білім бөліміне рахметімді айтамын. Мен ақ рубашка алдым. Мен балалар Мұхтар Әуезовте оқиды. Темно-синий безрукавка кет. Ол да осы жерден табылды. Соны да алдым. Юбка алдым қыздарыма. Ақ кофтаны мен 2,5 мыңнан басталып тұр. Рубаш безрукавканы 3 мыңнан алдым. Базардан арзандау алдым. Юбканы да жақсы 2,5-3 мың көлемінде алдым. Маған өте тиімді болып тұр. Базардан қайда біршама арзан. Индира Есентай, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.